Атыраулық бір топ қоғам белсенділері тың бастаманы қолға алды. Дәлірек айтсақ, Сенім Қазақстан тренингтік орталығының 15 мүшесі бірлесіп, асыраушысы жоқ көп балалы отбасыға 4 бөлмелі үй салып бермек. Осылайша 6 жылдан бері баспанадан тарық жүрген әмірғалиевтер бір айдан кейін жаңа пәтерге қоныстанады. Белсенді топтың игі бастамасы жайлы тілшіміз баяндасын. Атыраулық әмірғалиевтер отбасының жағдайы шынында да ауыр. Шаңырақтың тұңғышы 13 жасар Абзал бала жастан кемтар. Қалған үш бала әлі жас болғандықтан анасы тұрақты жұмысқа шыға алмай отыр. Олар тек бірінші топ мүгедегінен мемлекет белгілеген 60 мыңдай ақшаны талғажау етіп келеді. Оның да 26 мың теңгесі мына айналымға келмейтін бөлмені жалдауға кетеді екен. Мейрамгүл амалсыздан күн түстен жалдамалы жұмыста, ал балалардың бар күтімі әжелерінің мойнында. Күні қысқымыз келеді, бірақ та қолымыздан ештеңе келіп тұрған жоқ. Еп білік десек, үйгенінде жоқ, қажыр жоқ, қажет керек бәріне де. Осы бағдарлар қасынан келіп барысында келіп тұрым. Екен сабақтан келім, дәңертең қайттан сабаққа барым. Дегенмен қоғам қамқор жандарға кенде емес. Әмірғалиевтердің ауыр халін көрген бір топ бизнесмен араларынан ақша шығарып, бұл отбасының баспана салуды қолға алды. Өздерінің баспаналары жоқ, баласы да тіспемен ауырып отырған жағдайын көрдім. Сол жаным ашып, сонда өзіме бір мақсат қойғанмын, үй салып беру. Бір жоба өткіземін деп. Көпті күрсе көл деген 15 азамат бастаған ісі аяқсыз қалған жоқ. Қазір 4 бөлмелердің қабырғасы қаланып болды. Қалған жұмыстар бір айда аяқталады дейді белсенділер. Демек тағдыр тауқыметін тартып келе жатқан Абзалдың арманы орындалар күн алыс емес. Менің арманым аяқ тұрып, сосын сабаққа барып жүгіріп, өз отбасының үйі болсын деп сол арманым. Мұнай өңірдің жас бизнесмендері қолғаған игі бастама жалғасын тауып жатыр. Таяуда мұнай өндіруші компания мүгедек спортшы Медет Сұпығалиевқа да Исатай ауданынан 3 бөлмелі пәтер кілтін табыс етті. Демек қайырымды жандары мол қоғамда өмір сүру қорқынышты емес. Арыстанбек Кенже, Темір Ұлыстанғазиев, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау.